Ассалаумалейкум қазақ елі. Жиналып қапсыздар. Және жиналыста ондай көп адам жоқ едіңіздер. Енді жәнеге айтып жатыр ғой апайымыз, Жанар апайымыз. Қаншама мына Үлбі өзені мынау. Міне уже дайындап жатыр. Платинаға дайындап жатыр. Міне қысқыға платинаға дайындап жатыр. Мыналарды е? Мыналар дайындайды, мыналарды астына салады, платина жасап алады. Ана ортасына барып қазір. Ортасына барады. Мына Үлбінің жағасы негізі жіп-жіңішке кәдімгі әп-әдемі өзен болған. Жағаларын көрдіңіздер ғой міне. Ар жағындағы талдың бәрі құлап жатыр. Міне құлап жатқан талдың бәрі жаға болған негізі. Міне мынаның бәрі тұққа тұрмай құлап тастаған. Кәдімгі ойран топырын шығарып жатыр. Мына әкесінен қалған дүние емес сонда. Енді оны бұл жерде Айдар Әлмұрзаев деген жұмыс істейді. Бастығы. НКО деген қалай нетеді? НКО деген білмедім қалай расчет болады. Әйтеуір бастығы Айдар Әлмұрзаев деген. Мына маңайдағы талдың бәрін отынға қиып әкеткен, сол өздері бәрін сатып, қиып. Міне сұмдық. Мына судың ар жақ, бер жағын бәрін көрдіңіздер бе? Қазір мен жақындатып көрсетем. Ар жағын бәрін қопарып тастаған, ане. Мына тұрған не ортасында темір. Иә, ортасында. Дайындап қойған ортасына апарып. Міне темірлер дайындап қойды дейді. Ары қарай өтеді де, соң кейін ортасын бәрін қопарып шығарады, иә? Иә, міне уже міне темірлерін бәрін салып дайындап жатыр. Міне мына бетон не үшін әкелді, мына бетондардың бәрін. Мына бетондар дайындап қойыпты. Иә, дайындап қойды уже. Қыста міне қазір ноябрьдің аяғы, декабрьде келе қалсаңыздар, мынаның бәрі уже платина болып, ана ортасына дейін барып тұрады. Ар жағын бәрін қараңыз. Дайындап қойған мына судың ішінен алып шыққан тастар, үгітілген анау, иә, дайын. Ана үгітілгені, мына үгітілмеген осы жерден алып шыққан әкесінің дүниесі. Тау, әкесінің дүниесі сияқты, міне апайымыз дұрыс айтады. Әкесінің дүние қалған сияқты. Есесіне ауылға бір тиын көмек жоқ. Миллиардтап ақшаны айландырып жатыр. Сұмдық мынау. Ауылға бар жоғы балаларын ойнайтын бір аланы салып беріпті. 3,5 миллион ғана берген оған. Иә. Үш компания 3,5 миллионнан 10,5 миллионға салып берді. Иә. Ол деген ақша ма? Сол сияқты байларға. Міне дайындап қойыпты уже, міне дәл үстінен түсті. Міне дайындап жатыр уже. Бұлай бер қарай платина жасайды, мыналарды салады, мыналарды ағызбайды ғой қазір. Ана екпіні азай қалды ғой судың. Иә. Бүгінгі көктемде бұлардың салып қойған платинасын ағызып алып кетеді. Қатты екпін деген кезде. Қайда апарады, құдай біледі, жатады дейсіз ғой судың астында, иә? Неуір жатқан немене тұр. Солардың немелер ғой енді, әкеп дайындап кеткен, может қозға кетті ме екен, міне жерге жасағалы жатыр уже міне дайындап. Судың жолын бұзып жатыр, бір сөзбен айтқанда. Арнасын бұзып жіберген, баяғыда бұзып жіберген міне. Тағы да бұзады. Мына жақтың бәрі міне қопарылған, міне жердің бәрі қопарылып, қазылып, бәрін алып жатыр, иә, мынаның бәрін. Мына жағалаудың бәрі ана жақта тұрған. Мына жердің бәрі, міне қазір ағып тұр ғой су, міне жер. Мынау болмаған кезінде мынау бәрі жаға болған ағайын. Мынаның бәрі жаға болған. Оның бәрін қопарып, мына жаққа дейін бәрін қопарып алып тастады, қаншама тонна, миллион тонна. Ана жақтан бастап, анау жақтан бер қарай бәрі қопарылған. Негіз судың арнасы ана жақта ар жағында, иә, дұрыс қой? Иә. Ана ортасында тағы гравий дайындап қойған, көрдіңіздер ме? Ортасында міне тағы да гравийлар дайындап қойған. Оны қазір міне біреу бетоннан жинап алады да платина салып, бер қарай шығарады. Жағдай солай. Департамент экология, құлақтарыңа алтын сырға. Департамент экология, сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға. Ана жолда мен сіздерге барған кезде осы мәселені сіздерге көтергем. Азамат Таурбек Нұрланұлы. Сізге де айтқам. Міне Үлбі бойынша мен сізге мәселені көтеріп отырмын. Енді жазбашарыңызына әкеп берейін, не өтініштен жазам. Міне осыны міне бүгін тікелей эфирде тұр ғой, қазір мен видеоға да түсіріп аламын, мына дайындап қойған, платинаға дайындап қойғандарын. Мынаны қозғамасаңыздар, бұның арты енді жаман болады. Мынау сұмдық, табиғаттың бәрін құртып бітірді. Анау не, анау арғы жағаның бәрін түк қалдырмай ағаштың бәрін қиратып тастаған. Сұмдық. Обалай мыналарға. Мына талбай құстарға ешкім қарамайды. Мына жердің бәрі міне қазір көрсетем. Ойбай, пісімілді. Міне мына жағаның бәрі көрдіңіздер ғой. Бәрін қопарып, қаншама ағаш, қаншама жағаның бәрін өзен арнасын бытышын шығарған. Әкеңнің үйінде бұл сияқты қопара алмайсың, әкеңнен қалған дүние. Мынау, міне труба жатыр, иә? Платинаның астына салатын труба ғой. Міне трубаны дайындап қойған, темірді алып судың ішіне лақтырып қойған. Мына үлкен труба
Мына плотина салады да, осы плотина арқылы ана су қалмас үшін плотина трубамен ағып отыр. Осының ішімен су ағады, иә? Иә, осының ішімен. Мынадай трубадан бірнешеуін сақтайды. Аха. Судың бетінде мұздар кішкентай. Қатып үлгерген жоқ әлі, көрдіңіздер ме? Мына Үлбі өзені Степной ауылының маңайында. Міне су арнасы қалай үлкейіп кеткен. Бұлай көрдіңіздер ме? Негізі ар жағында болған. Ар жағында жүреді негізі. Анан ар жағында болып отыр негізі ар жағында. Бері қарай бұрылып кеткен. Мына жердің бәрін бір-ақ бытшытын шығарып қопарып алып тастаған. Көрдіңіздер ме? Өскемен қаласының маңайында Степной деген ауылы 1 шақырым жерде. Керемет табиғатты құрту деген мақсат па, ақша көрсе періште жолдан таят па деген сияқты мәселе ғой мына жерде. Ертең күні менен кейін шөп өспесін деген ұғыным. Сондай ой ғой негізі. Мұнан жасап атқан адамдарда. НКО деп айтты және Жанар апайым. Ал су міне қандай. Тап-таза су. Асты көрініп жатыр. Мұз. Осы мәселені көтереміз, Құдай бұйыртса. Ағайын, өздеріңіз білесіздер, тікелей эфирға кейде ғана шығам. Осындай мәселе болғанда, жиналыс болғанда, немесе өз қазағымыздың рухын көтеретін іс-шаралар болғанда, сондай кезде ғана шығам. Күнде албатта шығу жоқ бізде. Мәселе бойынша ғана. Міне, көрдіңіздер ме міне тастар қандай? Бәрін үйіп дайында қойған мына тастарды. Міне тастар. Мына жақтың бәрі бытшыт. Қазір шошқа фермасына барамыз, ағайын. Шықпай отырыңыздар. 5 жыл ба, 6 жыл болды соғыс келе жатқан мына ауыл тұрғындары, қазақтарымыз. Шошқа фермасы бар. Соны жаптырмай ауылда тыныш өмір болмайды. Мына жерде апайларымыз, белсенді апайларымыз, ағайларымыз сол шошқа өсіретін фермамен қанша соттасып, қанша сотқа беріп әрекет жасап жатыр. Оған әлі күнге дейін ол кісілер жұмыс жасап тұр дейді. Соны қазір сіздер эфирдан шықпай отырыңыздар. Қазір соған барамыз, соны түсіреміз, көрсетеміз. Ертең күні бейне жазбаларды кесіп арнаға саламыз. Бізде бір осы шошқа фермасын мысалы жабу туралы мәселеге қол ұшымызды тигізейік деген ниетіміз бар. Міне мұнан бәрі қандай. Көрдіңіздер ме, ағайын? Осы мәселені де көтеру керек. Осы мәселені де көтеру керек. Әйтпесе табиғаттың бәрі тамаша, керемет. Лүпіл басып отырыңыздар, ағайын. Ана жерде бір нем дейді бүгін? Мақсат бар дейма, бір раушан гүл дейма, не дейді мынау? 228 адам отырсыздар, бір раушан гүл лақтырып жесеңіздер деп қояды. Ана кімдер сияқты емес біз. Братан роза деп айтпаймыз біз. Сол. Шошқа несі фермасы алыста ма? Жоғарда. Қазір сонда барып түсіре кетейік. Сонда айта кетейік. 230 ба? Қанша мен жерде көрінбей тұр. 207 адам қарап отыр. Жақсы. Халқым қарап отыр, қазағым қарап отыр. Жеріне деген сияқты. Сұмдықты көрсін, мына сияқты сұмдықтарды. Иә. Бұны біздің ана құзырлы мекемелер неметпейді ғой. Соқыр мұлқа саңырау ғой, мұндайды көрмейді олар. Көрмейді. Мен облыстық акимат соқыр мұлқа саңырау деп айтам деп, мені барлық әлеуметтік желіде мені бұғаттап тастаған. Сіз тіл тигіздіңіз деп. Тіл тигізбейін десең өздері айтқыздыртады. Мына сияқтыны көрмеу деген мен білмеймін. Қалай көрмей қою мүмкін? Мына сияқты өлбінің төсін тесіп кәдімгі ойына келген істеп жатқан көрмей қою деген. Соқыр адам ғана көрмейді ғой мынаны. Мынау сол байлардың әкесінен қалған жер емес. Мынау біздің ата-бабамыздан қалған жер. Конституцияда референдум бойынша жасады ғой. Өзгерістер кіргізді ғой. Жер қойнысының астындағы үстіндегі байлықтың бәрі халыққа. Иә, халықтікі деп. Халық деген ата заңымыздың бірінші бабында жазылған, халық ол мемлекет деп. Иә. Сонда бұлар мемлекетке қарсы шығып жатыр. Мемлекет жаулар, халық жаулары. Мемлекет халықтан құрылады ғой.
Осы Біз жоқ болсақ көргендер мемлекет құзырлы болмайды. органдардан да біреулер көріп отырған шығар, мынадан бір нәтиже шығарыңыздар. Иә.